қатынасып сайысқа түсетін болады. Ал сіздер, құрметті көрермендер, көшпенділердің тарихына үңіліп, салт-дәстүрмен танысасыздар. Естеріңізге сала кетейін, бүгін бізде финал! Құрметті достар, қадірлі көрермен, ата-бабамыздан мұрап қалған спорттық ойын түрлері өте көп. Олай болса, олардың барлығы біздің бойымыздағы қырағылықты, жылдамдылықты, төзімділікті шыңдайтыны сөзсіз. Ендеше біздің ұранымыз: саламатты Қазақстан, саламатты ұрпақ! Толағай 2021 отбасылық спорт турнирінің финалында іріктеу турынан өтіп, жартылай финалда жеңімпаз атанған үш команда өзара сайысатын болады. Ойынның алғашқы үш кезеңінің нәтижесі бойынша жеңімпаз командаға үш ұпайдан беріледі. Төртінші кезеңде бірден жеті ұпай алады. Егер командалардың тарапынан ереже бұзылса, төреші бір балды кемітуге немесе ойыншыны алаңнан шығарып жіберуге құқылы. Сонымен Қазақстандағы ең үздік спортшылар отбасын анықтайтын кез келді. Қазақтың әрбір отбасында спортқа деген сүйіспеншілік бар. Себебі біз ұлы көшпенділердің ұрпағымыз. Олай болса, құрметті достар, бүгін мықтылардың мықтысын анықтау үшін сіздерге көмекке келетін менің әрі көңілді, әрі көрікті әріптесім Толаға 2021 отбасылық шоу бағдарламасының жүргізушілері әріптесім Әсел Құжиман. Және де біздің Толаға 2021 көшпенділер ойынының батыры Ғалым Оспанов. Сонымен қоса біздің ойынымыздың әділ төрешісі біз командалар шеруін ашық деп жариялаймыз! Қарсы алыңыздар, жасылдар тобында бүгін Алиевтер отбасы! Алиевтердің спортқа деген сүйіспеншілігі, шымырлығы іріктеу туры мен жартылай финалдан ақ бәрімізге белгілі болды. Дәл осы қасиеттері финалға шығатын үштіктің қатарына қосылуға себепкер болды. Олай болса, оларға осы турда да сәттілік тілейміз. Және де сарлар тобында Әкімовтер отбасы! Әкімовтер өздерін ең алғашқы сайыстардан ақ көрсете білді. Әсіресе жартылай финал кезеңіндегі ту-тігу сайысындағы жылдамдықтары барша жанкүйерлерді таңғалдырды. Толағай турнирына шынымен де жеңіс үшін келген сияқты. Көрермендер, қолдау қошеметтеріңіз аса қажет! Міне, қошеметтеріңіз отырғандарымыздың бүгінгі сайысқа түсетін командаларымызға. Финалға қатысатын үш команда ең қиын екі іріктеу кезеңінен өтті. Енді олар Толағай 2021 турнирінің бас жүлдесі үшін күш сынасатын болады. Қарсыластарынан басып озып ең үздік атанған команда бас жүлде ақшалай сертификатпен қоса ұлы дала марапаты бабалар қалқанына ие болады. Әсел, білесің бе, жалпы қазақ халқы көк бөріні ерекше қастерлеген. Әрине, тіпті жауынгерлер көкбөрінің азу түсін тұмар қылып тағып шаңыраққа байлаған екен. Ол жауынгерлерді және де сол ауылдың малын аман сақтайды деген сенімнен екен. Олай болса, бұл әңгімені біз бекерден айтып жатқан жоқпыз. Дәл осы әңгіме арқылы біздің ойыншыларға жігер бергіміз келеді. Олай болса, сайысымызды бастаймыз! Сонымен Толағай 2021 финалының қатысы
қатысушылары бүгін суда шайқаса шынмен де қалым нағыз супер ойын болатын сияқты. Я дұрыс айтасың, Асел. Бүгінгі сайыста, бүгінгі финалды ойында командалар бір-біріне дес бермейтін секілді. Сондықтан барлық командаларға тек қана сәттілік тілейміз. Достар, бәріміз бірге тамашалайық дәл қазір. Бізбен бірге болыңыздар. Есеп әзірше 0-0 оларды. Жылдамдыққа ептілікке сынайтын 4-1 дейсайз күтіп тұр. Олай болса, біз бастаймыз! Бұл ойынның шарты бойынша ересек ойыншылар арнайы жүргіншектермен жүріп, сөре сызығынан судың жиегінде тұрған арбаға дейін жүріп барады. Арбаның ішінде құйрығы бар, ойыншық жұлдыздар бар. Ойыншылар жұлдыздың құйрығынан ұстап, суда тұрған үрмелі салға дейін лақтырады. Салда тұрған ойыншылар торлы дорбамен жұлдыздарды судан сүзіп алуы керек. Сайыс уақыты 5 минут, осы аралықта көп жұлдыз аулап алған команда жеңімпаз атанып, 3 ұпайға ие болады. Олай болса, құрметті достар, қадірлі көрермен, қызықтың бәрі алда. Біз бірінші кезеңді бастаймыз. Ойынның аты жұлдызды аулау деп аталады. Олай болса. Сонымен құрметті көрермен, дәл ең алғашқы сайысымыз басталды. Дәл қазір жұлдызды ойын аулау сайысы басталды. Қараңыздар, осылай арнайы жүргіншектермен командаларымыз жүріп, ана тұрған жұлдыздарды капитандарға лақтыру керек. Олар өздерінің қайықтарынан сол жұлдыздарды аулап алу керек екен. Қанеке, жылдамдатамыз, жылдам. Қанеке, лақтырамыз. Үлі балалар мекен жұлдызды үлдіп! Темірқазық қазақтардың түнде жол жүргенде бет алысын бағдарлайтын компас іспетті. Қазақ мифологиясында бұл жұлдызға қатысты аңыз әңгімелер бар. Соған сәйкес, Темірқазық Тәңірінің құдіретімен аспанға қағылған ат байланған алтын қазық болып, дүниенің кіндігі есептеледі. Оған ақ бозат пен көк бозат арқандаулы тұрады және үнімен темірқазықты айнала жүреді. Қазақта темірқазықты білсең, жолдан адаспайсың деген мәтел бар. Ал бәрекелді, біз жасылдар командасы жанкүйерлерін жандамыз. Айтыңызшы, бұл сайысқа кім қатысып жатыр? Ал енді бұл сайысқа жасылдарда менің қызым қатысып жатыр. Қызына жанкүйер болып келіп отыр екен. Енді қызым жеңеді деп ойлаймын енді. Мынандай сайыс жүргізіп жатқандарға көп рахмет. Бұрынғы ата салтымызды жаңғыртып, осындай жақсы жарыстар өтіп жатыр қазақша қазір. Бәрекелді, айта қойшы, сенің көңіл күйің қалай жалпы? Жақсы, бірақ кішкене қобалжу бар. Жүгіреміз, жүгір. Жылдам! Аспа енді, лақтыр. Құрметті достар, бұл жалпы финалдық ойынның бір ерекшелігі. Бұл ойындар барлығы суда өтеді десек те болады, яғни сумен байланысты. Көлдің жағасында, мінеке, ай, түсір алмады. Балақай, мені айта қойшы, Мардан. Дәлдеп тегістің бе? Жоқ. Неге тегіз алмадың? Құлауысы жағынды болады. Ой, бәрі келді! Міне, түсірді. Яғни... Бәрекелді, біздің сарылардың да көңіл күйі тамаша екен. Керемет ойын болды, сарылар жеңеді. Әрине, жеңеді сарылар. Бұл жерде кімге жанкүйер болып келдің? Сарыларға. Сонымен достар, бірінші кезең аяқталды. Төреші қандай шешім қабылдар екен? Бұл сайыста қай команда жеңіске жетеді екен? Сонымен достар, бірінші сайысымыз тәмамдалды. Кім жеңді екен білейік бәріміз бірге. Дәл қазір біз төрешілердің ақылдасып жатқанын көріп отырмыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Бұл бірінші ғана кезеңнің аяқталуы.
құрметті көрермендер, біз дәл қазір бірінші сайыстың шешімін білетін боламыз. Назарымыз төреште. Сарлардымыз! Жеңіске жетті бірінші сайыста. Жарайсыздар, сарлар. Шынымен де екі жұлдызды аулап капитанында. Командасыздар, шарада! Сонымен, достар, бірінші кезеңде Әкімовтер отбасы, яғни сарлар командасы жеңіске жетті. Алда екінші сайыс. Ол сайыста қай команда жеңіске жеттер екен, олай болса барлығымыз бірге тамашалайтын боламыз. Бұл Толағай отбасылық шоу бағдарламасы. Бізбен бірге болыңыздар! Команданың аумағында төрт жағында ұстайтын жібі бар ыдыс тұр. Командалардың мақсаты – бәрі бірлесе отырып сол ыдыспен көлден су алу. Сосын команда ойыншылары жердегі кедергілерден өтіп, өздерінің өлшемді ыдыстарына құяды. 5 минут аралығында ойыншылар бірнеше мәрте суға барып келе алады. Ең көп мөлшерде су жинаған команда жеңімпаз атанып, 3 ұпайға ие болады. Командалар! Кеттік! Құрметті көрермен, өздеріңіз көріп отқандай, мінекей бұл сайыстың аты, яғни ойынның аты көлді құрғату деп аталады. Сол себептен қазір командалар қаншалықты мына тұрған тостаққа суды толтырады екен, оны сіздер мен біздер болып бірге тамашалайтын боламыз. Мінекей жасылдар командасы алға қарай келе жатыр. Бірінші болып келді, енді асықпай төгеміз, төгеміз асықпай. Жақсылап тұрып толтырамыз. Ең бастысы алып келген суды далаға төгіп алмасақ болды, сыртына төгіп алмасақ болды. Ай, бәрекелді. Ай, жас балаға құлап қалды, сондықтан мінекі ештеңе етпейді. Өздеріңіз көріп отырсыздар, жасылдар сәл-сәл. Қалып келе жатқан сияқты өкінішке орай, оларға тек сәт тілек тілейміз. Өйткені жаңа ойын барысында біздің кішкентай бүлдіршініміз құлап қалды. Бірақ сарылар нағыз өзінің отбасы екенін дәлелдеп келе жатыр. Себебі қараңыздар, тезірек жасылдар жүгіріңіздер, бәрекелді, міне кетті, жетті. Өздерінің құдыраларына ыдыстарын құяды. Жарайсыздар жасылдар, әттеген-ай, жарысындарын сыртына төгіп тастады, өкінішті, өкінішті. Бірақ жанкерлер жасылдарды қатырақ қолдаймыз! Жасылдар! Жасылдар! Ата-бабаларымыз бұрын өлшеуіш құрал сайман жоқ кезде, ара қашықтықта су көлемін, бидайдың салмағын қалай өлшегенде бөлесіздер. Ежелгі қазақ өлшемі бойынша, мысалы, 5 шақырымды тай шаптырым жерде батырған, яғни бір жасар құлының жүріп өтетін ара қашықтығы. 10 шақырымды құнан шаптырым деген, ат шаптырым жерде 30 шақырымды айтқан. Ай, бәрекелді, сарылар командасы! Бұл жолы да ептіліктерін, жылдамдықтарын керемет көрсетіп жатыр. Құрметті достар, қадырлағайын, бізбен бірге болыңыздар. Бұл Толағай отбасылық шоу бағдарламасы. Қызықтың бәрі алда бүгін. Құрметті достар, бүгін финал. Уақыт аяқталған секілді. Бірер минуттардан кейін жеңімпазды анықтаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Мен қадірлі достар. Бұл сайыста жеңіске жеткен сарылар командасы, яғни Әкімовтер отбасы жеңіске жетті. Әкімовтер отбасын шын жүректен тағы да құттықтаймыз. Ал жасылдар командасына
Алдағы сайыста тек қана сәттілік тілеймін. Бәрекелді, сарылар, жарайсыздар. Сіздер тағы да жеңіске жеттіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Сарылар алға! Алғай! Айта қойшы жаным, жалпы қалай ойлайсың? Қандай мүмкіншіліктерің бар? Алға шығып кете аласыңдар ма әлі? Әлі екі финал бар. Екі жарыста жеңсек, жеңеміз. Дұрыс айтасың, екі жарыста жеңеміз. Олай болса, бәріміз бірге қане қолымыз алда, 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 алда. Алифтер жасасын! Сонымен достар, өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл сайыста да Әкімовтер отбасы Сарылар командасы жеңіске жетті. Алда үшінші сайыс, ол сайыста қай команда жеңіске жетер екен, бірге тамашалайтын боламыз. Олай болса, бізден бірге болыңыздар. Кеттік! Сонымен бұл толағай 20-21 шоуының турнирі дәл қазір біз бағдарламаның дәл ортасына келіп жеттік. Олай болса, келесі сайысымыз өте қызықты, өте керемет болмақ. Құрметті достар, бұл сайыстың аты «Қазыма» деп аталады. Командаларға тек қана сәттілік тілейміз. Ойыншылар эстафета тәртібі бойынша қолдарына су тапаншасын алып, кедергілерден жүріп өтеді. Мәреге жеткенде ойыншы 5 мәрте отырып тұрады да, тапаншадан қағаздан жасалған нысанаға атады. Содан кейін қайтып тапаншаны келесі ойыншыға береді. Командалардың мақсаты сумен атып әлгі нысанды барынша сулап жерге түсіру. Тек содан кейін ғана ойыншылар нысананың артына жасырылған қазынаны қолға түсіре алады. Сайыс уақыты 5 минут. Ойын соңында жеңімпаз командаға 3 ұпай беріледі. Сонымен достар, үшінші кезең, яғни қазына деген ойын барлық командаларға сәттілік тілейміз. Сарылар! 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 Бәрекелді біздің үшінші сайысымызда басталды. Олай болса, айта қойшы балақай, сен сарыларға жанкүйер боп келдің ке? Иә, сарылар тек қана алға. Сарылар алға! Ай бәрекелді асарлар командасы! Қағаз қуатты, ай бәрекелді асарлар командасы! Жасындар командасы да мінекей қуатты есе бірде бір! Кеттік! Сарылар алға! Бәрекелді құрметті көрімендер, дәл қазір сарылар өздерінің бірінші нысанасын құлатты әттеген ай, әттеген ай! Өзінің ана бөгетін құлатып алды, өкішке орай төреші оны қайтадан ойының басына жіберді. Ал жасылдар, қап-қабая, екінші нысанаға тигізген жоқ, әзірше әлі есеп, бірде бір, себебі бірде бір нысаналар құлаған екен. Тигізді нысанаға, бірақ өкінішке орай нысаналы жұртылған жоқ. Жақырап, дәлде, дәлде! Ой, бәрекелді, бәрекелді, жарайсың, жарайсың. Аспай, дәлде, дәлде, дәлде! Ой, бәрекелді, жүгір енді! Шенгерге кір, шенгерге, шенгерге. Ай, бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді. Құлатты сарылар командасы. Бәрекелді олай болса төреші уақытқа қарады, әлі уақыт барсақ жоқ. Уақыт бітті, құрметті достар.
Жасылар командасы үлкен мүмкіндік болды. Мына тұрған қағазды жақсылап тұрып құлатқанда, женіс сол кісілердің қолында болар еді. Бірақ төреші қандай шешім қабылдар екен, оны сіздермен біздер бірге тамашалайтын боламыз. Ал Мардан Батыр жарады соғы сәтте өзінің командасына женісті қарсыластарынан жұлып алды. Мардан, қалай ойлайсың? Не айтасың жалпы көрермендерге? Біз жеңдік. Біз жеңдік дейді. Бәрекелді. Ал олай болса, жалпы сарылар көңілге қалай? Сонымен құрметті көрермендер, біз үшінші сайыстың шешімін білгелі отырмыз. Нұр берген! Сарылар! Сарылар! Тағы да сарылар! Жарайсыздар! Алиевтер, бәрекелді бүгін тағы да үшінші рет жеңіске жеттіңіздер. Құттықтаймыз! Құрметті достар, үшінші кезеңде де әкімовтер отбасы сарылар тобы жеңіске жетті. Жалпы ұпай бойынша 9-0. Енді алда ақтық сайыс, оны бірге тамашалайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Кетті! Барша командаларға тек қана сәттілік тілейміз. Жаға жайдағы мега волейбол! Бұл ойынның ережесі қарапайым волейболдың ережесі сияқты. Бірақ бір ерекшелігі допты қолмен немесе баспен қағуға болмайды. Тек қана арнайы тентпен ұстауға болады. Ол тентті команда мүшелері бірігіп басқарады. Қарсыласына көп топ түсірген команда жеңіске жетіп, шешуші 7 ұпайды алады. Сонымен достар, қадірлі көрермен, ақтық сайыс жағажайдағы мега волейбол деп аталатын ойын. Олай болса, екі команданың капитандарын төрешінің жанына шақырамыз. Құрмет достар, қай команданың капитаны егер допқа бірінші болып қолы жетеді, сол команда ойынды бірінші болып бастайды. Олай болса, кеттік! Ай, бәрекелді! Сарылар командасы! Әкімовтер отбасы бірінші болып бастайтын болады. Олай болса, екі командаға тек қана сәттілік тілейміз. Олай болса, достар, біз бастаймыз. 3, 2, 1, кетті! Егер осындай тентті жазды өні жоғарға тартып қойсаң, ыстықтан қорғайтын шатыр болады. Негізі шатырдың пішіні конус сияқты болады. Көшпенді халықтың баспанасы, киіз үйдің шаңырағы да сопақшалау келеді. Қыста жылы, жазда салқын болады. Бәрі келді, керемет ойын болып жатыр. Біз сарылар қалай жай көр боламыз, бәріміз бірге. Ғалым Қараш өте қызықты шешуші ойын. Себебі бұл жерде ұтыс емес, ең бастысы ұпай саны маңызды. Өйткені келесі финал ойынында олардың ұпай саны есептеледі. Әсел, мінекі өзім көріп тұрғандай, бұл мега волейбол деп аталады жағажайдағы. Бұл әлемге танымал ойын болғаннан кейін, мінекі ай, мінекі негізі тигізбеу керек, бірақ бұл жолы, менше ойлайым, жасындар командасы жеңіске жетуі мүмкін. Жету керек, себебі бәрі алда. Осы жерде 7 ұпай алған кезде, олар келесі сайысқа түскен кезде сол ұпайларын қосылатын ұмытпаңыздар. Жарайсыздар, мені тағы да бір рет лақтырдық. Ай, жоқ, қаттырақ лақтыру керек. Құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп тұрғандай, мінекей ойын қыза түсуде.
Қай команда жеңіске жеттікен олай болса, бірге білетін боламыз. Нұрберген! Жасылдар командасы жеңіске жетті! Сонымен жасылдар командасы 7 пайды қанжығаларына еленді! Құрметті достар, ақтық сайыста Алиевтер отбасы жасындар командасы жеңіске жетті. Міне нағыз интрига. Олай болса, жасындар командасы шын жүректен құттықтаймыз. Кезекті финал ойынын жеңімпазымен таныстыңыздар. Ол 9 ұпаймен алға сұрылып шыққан Әкімовтер отбасы! Әкімовтер отбасын шын жүректен тағы да құттықтаймыз. Қадірменді көрімендер, шынменде сіздердің алдарыңызда керемет тартысты ойын болды. Жасылдар тобы өздерінің қанжығаларына 7 ұпай байлады. Демек кезекті сайыста бәрі тағы да одан жақсы айқындана түспек. Естеріңізге сала кетейік, финалда жеңіске жеткен команда Ұлы даланың ең басты жүлдесі бабалар қалқанына және ақшалай сертификатқа ие болмақ. Достар, естеріңізге сала кетейін, турниріміздің бас жүлдегері Ұлы дала марапаты бабалар қалқанына және де ақшалай сертификатқа ие болады. Ой болса, құрметті достар, екі команданың капитандарын ортаға шақырып, бір-бірімен ол алыстырайын. Келіңіздер. Келіңіздер, бүгін керемет ойын көрсеткен екі топтың капитандарын ортаға шақырамыз. Жарайсыздар. Сіздер керемет, сайыс бол керемет. Ойын көрсеттіңіздер, сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Сонымен бабалар жүріп өткен сара жолмен